Енді жас жұбайлардың некесін халыққа қызмет көрсету орталығының қызметкерлері қияды. Және туу, қайтыс болған туралы құжат та осы мекемеде берілетін болды. Өзгеріс 1 шілдеден бастап күшіне енбек. Алайда Әділет министрлігінің бұл бастамасына АХАЖ бөлімінің мамандары қарсы пікір білдірді. Айтуларынша, бір терезе бойынша жұмыс істейтін мекемеде баланы асырап алу сияқты процестер ашық жүргізіледі. Яғни бұл жағдайда отбасылық құпия сақталмайды дейді мамандар. Ал жастардың көбі некенің салтанатты түрде неке сарайында қиылғаны дұрыс деген пікірде. Сонда адамдар көп болады жару кезде. Өзіме салтанатты түрде болғанын айды, қазақ болған соң. Бұрынғыдай күшті дұрыс қой негізі. Қазір неге? Сонға бар бол, от жерге тұрып, анау мынау көрші. Лучше бұрынғыдай ғой. Жақсы ғой. Жеңілдетілген адамдарға жеңілдетілген возможность. Сон барлық құжаттың біріккен жері идаштай бағана әр жерге бармай бір жерден бітіріп кетесің. Керемет, қолдаймын. Өзім той көйлекпен былай барып неке қидырған. Сол дұрыс, сонда болған дұрыс емес. Сонда салтанатты түрде болмайтын шығар.